Қайырлы күн, құрметті серіктестер. Сіздермен бірге мен Альфия Айдынова. Табыс жоспардың екінші бөліміне қош келдіңіздер. Бұл бөлім 22%-дық деңгейге дейін өскен серіктестерге арнап жасалған. Бұл бөлімде сіз бонустар туралы ақпарат аласыз және өз табысыңызды санау мақсат әдістерін үйренетін боласыз. Тренингтің соңында сіздерге тапсырмалар беріледі. Бұл тапсырмалар алған біліміңізді бекітіп көмектесетін болады. Ал енді бонустар туралы нақтырақ сөйлесейік. Компанияда бонустарды сіз құрылымыңызда 22%-дық деңгейге жеткен топ бөлінгеннен кейін ала бастайсыз. Негізі Арифлеймде бонустың 6 түрі бар. Біріншісі Арифлейм бонус, басқалай директорлық бонус деп аталады. Екіншісі алтын, үшіншісі сапфир, төртіншісі бриллиант, арғарай екі рет бриллиант және соңғысы атқарушы бонус. Компанияда МГВ ережесі бар. Бұл не деген сөз? Минимальная гарантированная выплата орыс тілінде. Қазақ тілінде ең төмен кепілдендірілген төлем. Бұл ереже әр серіктес өзінің табыстарын әділ көлемде алу үшін жасалған. Арифлеймде ең төмен кепілдендірілген төлем бойынша бонустары әрдайым 7500 балл ұпай сатылым көлемінен есептеледі. Толық бонусты алу үшін келесі ақпаратты түсініңіз керек. Арифлейм бонусында сіз өзіңіз минималды кепілдігін қамтамасыз етесіз. Алтын бонуста сізге бұл бонусты бірінші деңгейдегі 22%-дық бөлінген тобыңыз қамтамасыз етеді. Бонустарды санамай тұрып, алдымен аға менеджерлердің екі түрлі құрылымдарын қарастырып көрейік. Компанияда аға менеджер деңгейіне өскеннен кейін сізде арғарай құрылымыңызды дамыту үшін 4 жолыңыз бар. Біріншісі аға менеджер, екіншісі аға директор деңгейін ашқан менеджер, үшіншісі директор деңгейін ашқан менеджер және алтын директор ашқан менеджер. Бұл түрлерді нақтырақ қазір есептеп сіздермен қарастыратын боламыз. Ал енді Арифлейм бонусы, басқалай айтқанда директорлық бонусты алу үшін шарттарды қарастырайық. Біріншіден, сіздің жеке тапсырысыңыз әр каталог сайын 200 балл ұпайға жету керек. Екіншіден, сіздің құрылымыңызда бір 22%-дық деңгейге жеткен тобыңыз бөлінген болу керек. Үшіншіден, сіздің қалған жеке топтағы балл ұпайыңыз минималды түрде 3000 балл ұпайға жету керек. Алайда толық бонусты алу үшін жеке тобыңыз 7500 балл ұпай беру керек. Ал енді, құрметті серіктестер, біз сіздерге қазір 22%-дық деңгейде көшбасшы бола тұрып, отрывыңызды ұстамасаңыз, отрывыңызды жартылай ұстап, немесе толық ұстасаңыз, табысыңыз қаншалықты үлкен айырмашылығы болады. Соны көрсетеміз сізге. Бірінші мысал келесі. Бізде 22%-дық серіктесті алайық. Оның екі тармағы бар. Бірінші тармағында 22%-дық серіктес және жеке тобында тауар айналымы 7500 балл ұпай. Бірінші деңгей. Екінші тармағы 12% деп қояйық. Топтың тауар айналымы 2000 балл ұпай. Естеріңізге сала кетейін, құрметті серіктестер. Арифлейм немесе басқа айтқанда директор бонусын алу үшін осы жерде 3000 балл ұпай болу керек. Ал бізде, біздің серіктесіміз стандартты өзінің 200 балл ұпайын жасаса да, өкінішке орай 3000 баллға жетпейді. Сондықтан, Арифлейм бонусы 3000 баллға жетпейді. Бұл серіктесіміз тек табыстың екі түрін алады. Біріншісі кэшбэк. Оны біз жеке тапсырмадан аламыз, тапсырыстан. Және жеке топтан табыс. Кэшбэкті санап көрсетейін, ол қиын емес. 200 балл ұпайды 204 теңгеге көбейтеміз. Оны біз 1,12-ге көбейтеміз және 10%-дық жеңілдікке. Шығатын сомасы 4559 теңге.
Бұл соманы серттесіміз карточкасына ала алмайды, оны білесіздер. Ал бұл сома келесі тапсырыс жасаған кезде шегерілетін болады. Енді жеке топтан табысты көрек. 2000 бал ұпай 204-ке көбейтеміз. Бұл жерде атрифті анықтау керек. 22-ден 12-ден алпыстасақ, бұл жерде 10% атриф болады. Және біз осы соманы 10%-ға көбейтеміз. Шыққан сомамыз 40800 теңге. Және осы соманы серіктесіміз жеке табыс ретінде карточкасына алатын болады. Осы соманы есіңізге сақтап қойыңыз. Қазір өте қызық болады. Ал енді, құрметті серіктестер, екінші мысалды қарастырайық. Бұл жерде Арифлейм бонусты алу үшін минималды атриф ұсталынған. 22%-дық деңгейдегі серіктесте 2 тармақ бар. Біріншісі 22%-дық, яғни жеке тобында 7500 бал ұпайға тауар айналымы бар. Екінші тармағы 15%-ға шығып, тауар айналымын 3000 бал ұпайға жасап тұр. Серіктестің өзі стандартты өзінің жеке тапсырысын 200 бал ұпайға жасап тұр. Бұл жерде көріп тұрғаныңыздай, құрметті серіктестер, Арифлейм бонусын алу үшін минималды атриф ұсталып тұр. 3000 бал ұпай. Енді анықтайық, бұл серіктесіміз қанша табыс түрлерін алатын болады. Біріншісі – кэшбэк. Оны біз жоғарыдағы бейнероликте санаған болатымыз, сондықтан қайталап санамай қойын. Көлемі 4569 теңге болады. Екінші – жеке топтан кіріс. Бұны біз 3000 бал ұпайдан санаймыз. Кэшбэкті білесіздерге 200 балдан санаймыз. Жеке топтан кірісті санау үшін алдымен атрифті анықтау алайық. 22-ден 15 алып тастасақ, 7% атриф. Енді 3000 бал ұпайды 204-ке көбейтеміз. Оны біз 7%-дық атрифқа көбейтеміз. Шыққан сомамыз 42840 теңге. Осы соманы біздің серіктесіміз доход түрде, кіріс түрде карточкасына алатын болады. Алайда ол барлық емес. Ал енді, құрметті серіктестер, Арифлейм бонусын санайық. Біздің толық емес атрифімен жасалған көрсеткішіміз бойынша табысты санау үшін бірнеше әрекет жасауымыз керек. Біріншіден, бұл жерде 3000 емес, 7500 бал болғанда қандай табыс болар еді? Соны анықтайық. 7500 бал ұпайды 204-ке көбейтеміз. Және 5%-ға көбейтеміз. Не үшін 5%? Себебі Арифлейм, яғни директорлық бонус, 5% бонусты береді. Соңында 76500 теңге шығады. Яғни, түсіндіңіздер, я, құрметті серіктестер, егер бұл жерде 3000 бал ұпай емес, 7000 бал ұпай болғанда, сіздің бонусыңыз 76500 болатын еді. Ал енді екінші әрекет. Бұл жерде 7500 бал ұпайдан біз өзіміз жасаған 3000 бал ұпайға қосып, өзіміздің жеке тапсырысты қосамыз. Яғни 3200-ді алып тастаймыз. 3200. Бұл жерде 4300 бал ұпай шығады. Яғни осы көрсеткішті біз жасамадық. Енді 3400 бал ұпайдың бонусын санайық ақшалай түрде.
Бұл жерде 43 860 теңге болады. Назар аударыңыз. 43 860 теңге біздің бонусымыз емес. Ол жоғарғы тұрған көшбасшылар, яғни осы көлемдегі жұмысты жасаған серіктестерге көшеді. Төртінші әрекет. Біз нақты енді өзіміздің бонусымызды санаймыз. Оны санау үшін 76500-ден біз жасамаған 43860-ты алып тастаймыз. Тең болады 32640 теңге. 32640 ол осы жағдайдағы серіктестің Арифлейм бонусы. Енді нақты карточкаңызға қанша ақша түседі? Біз жеке топтан кірісті 42840 теңгені 32640 Арифлейм бонуспен қосамыз. Соңында бізде 75480 теңге карточкаңызға доход болып түседі. Ал енді үшінші мысалды қарастырайық. 22% деңгейдегі серіктесіміздің 3 тармағы бар. Біріншісі 22%-ға жетіп, 7500 жеке тобында 7500 тауар айналымын жасап тұр. Екінші тармағы 15%-ға жетіп тұр. Мысалға 3000 бал жасадық дейік. Және үшіншісі де 15 ұпайға шығып 4500 жасап тұр. Назар аударыңыз, құрметті серіктестер, бұл құрылым ең дұрыс болып саналады. Және енді қарастырайық, бұл серіктесіміз қанша табыс түрлерін алатын болады. Біріншісі кэшбэк. Кэшбэкті біз жеке тапсырыстан аламыз, сондықтан 22% деңгейдегі серіктесіміз 200 балдық өзін тапсырысын жасады дейік. Оны санамай қойық, ол бізде стандарты түрде 4695 теңге болады. Екіншісі, жеке топтан тауар айналым. Бұл жерде мұқиятты болыңыздар. Осы екі тармақ жеке топ болып саналады. Себебі 22% тармақ бөлініп кетті. Енді жеке топтағы кірісті санау үшін отрывты анықтайық. 22-ден 15-ті алып тастасақ, 7% отрыв болады. Яғни біз осы екі тармақтың көрсеткішін қоссақ, 7500 бал ұпай аламыз. Сонымен 3000 бал ұпайды 4500 бал ұпаймен қоссамыз, оны біз 204-ке көбейтеміз және отрывтың пайызына көбейтеміз 7%-ға. Бұл жерде тең болады 107100 теңге. Бұл бізде екінші табысымыз. Енді Арифлейм бонусын санайық. Назар аударыңыз, бұл серіктесіміз бізде толық Арифлейм бонусын алу үшін толық отрыв жасап тұр. Яғни 7500, осы екі тармақ, яғни жеке тобы 7500 бал ұпай беріп тұр. Енді біз оны санау үшін 7500 бал ұпайды 204-ке көбейтеміз және оны 5%-ға көбейтеміз. 76500 теңге.
назар аударыңыздар. Осы екі соманы қосқан кезде, яғни жеке топтан кіріс и және Арифлейм бонусты қосқан кезде сізде толық 183600 теңге. Осы сома сіздің карточкаңызға түседі. Сізде осындай дұрыс құрылым құрастырсаңыз. Ал енді құрметті серіктестер, сіздер көріп тұрсыздар. Деңгейлік айырмашылық, яғни атрифті ұстау қаншалықты маңызды. Көріп тұрсыздар осы соманы. Және сіз өзіңіз шешім қабылдай аласыз, қаншалықты табысыңыз үлкен болуына. Ал енді алтын бонусқа көшейік. Шарттар бойынша айта кетейін. Біріншіден, сіздің жеке тапсырысыңыз әр каталог сайын 200 балл ұпайға жету керек. Екіншіден, маңыздысы, сізде құрылымыңызда 2-22% деңгейдегі бөлінген топ болу керек. Үшіншіден, бұл бонусты толық алу үшін сіздің бірінші деңгейіңіз 7500 балл ұпай беру керек. Ал енді, құрметті серіктестер, алтын бонус туралы сөйлесейік. Жалпы алтын бонусты, яғни 2% бонусты біз алу үшін не істеуіміз керек? Сіздің бірінші қатардағы 22% деңгейге дейін жеткен серіктестеріңіз атриф ұстау керек. Бірінші слайдта сіздер стандартты құрылымды көріп тұрсыздар. Алайда бұл жерде бірінші қатардағы 22% деңгейдегі серіктестер 0 балл ұпай атриф ұстап тұр. Сонымен алтын бонус 0 деңге болады. Ал енді екінші слайдта сіз тура сол стандартты құрылымды көріп тұрсыздар. Алайда бұл нұсқауда бірінші деңгейдегі 22% серіктестер толық емес атриф ұстап тұр. Бірінші тармақтағы 22% серіктес 3000 балл ұпай, екінші тармақтағы 4000 балл ұпай ұстап тұр. Сондықтан сіздің алтын бонусыңыз толық емес болып 28560 теңгеге теңеледі. Ал енді үшінші слайдта сіз тура сол стандартты құрылымды көріп тұрсыздар. Алайда бұл жерде бірінші қатардағы 22% серіктестеріңіз толық 7500 балл ұпайдық атриф ұстап тұр. Сонымен сіздің алтын бонусыңыз толық болып 61200 теңгеге теңеледі. Құрметті серіктестер, есептеу жүргізгенде кэшбэк, жеке топтан кіріс және Арифлейм бонусында есептеуге ұмытпаңыздар. Ең маңыздысы, осы мысалдарды қарастыра отырып, біз түсінуіміз керек. Деңгейлік айырмашылықты ұстауды тек сізге ғана маңызды емес, сіздің толық бүкіл структураңыз, құрылымыңыз атриф ұстаса, сіз байисыз. Ал енді халықаралық демеушілік бойынша сөйлесейік. Біріншіден, халықаралық бонусты алу үшін өз еліңіздегі нөмір бойынша әр каталог сайын 200 балл ұпай бонус жасалу керек. Екіншіден, біліп жүріңіз, бұл бонустарыңыз бір каталог кешігіп түседі. Және халықаралық демеушілік ету үшін сол елде өз нөміріңіз арқылы халықаралық нөмір ашылу керек. Ал енді халықаралық ұпай не үшін саналады? Біріншіден, атақтар, бонустар, директорлық конференцияларға, біліктіліктерге саналады. Ал өз еліңіздегі акциялар, старттық бағдарлама, рекруттық бағдарламалар үшін ол ұпайлар саналмайды. 22% лидерлерге арналған рекрутинг бағдарламасы бойынша ақпаратты қарастырайық. Ең бастысы шарттарын көрейік. Біріншіден, өткен каталогтың нәтижесі бойынша 22%, яғни аға менеджер немесе одан жоғары деңгейде болуыңыз керек. Міндетті түрде бұл ағымдағы каталогта болу керек. Үшіншіден, үш білікті рекруттардың шақырушы демеушісі болуыңыз керек. Жаңадан тіркелуші 100 балл ұпай жасап, білікті рекрут болған каталогы маңызды. Негізі білікті рекрут дегеніміз кім? Ол тіркелген күннен бастап 21 күн аралығында 100 балл ұпай жинаған Арифлейм брендінің серіктесі. Жаңадан тіркелуші тіркелген күнін санамағанда, тіркелген күннен бастап 21 күн аралығында 100 балл ұпай жасап старттық бағдарламаның бірінші қадамын өту керек. Көшбасшыға ақпараттық парақпен қалай жұмыс жасау керек? Колонка уровень, яғни деңгей колонкасында сіз өзіңіздің құрылымыңыздың ені мен тереңдігін көре аласыз. Бұл
тармақпен жұмыс істей отырып, сіз өз құрылымыңызды кесте ретінде сызып сурет сала аласыз. Мысалыға 0 деңгейінде мен тұрмын. Менен кейінгі бір санда тұрған менің астымда тіркелген серіктесіміз. Және арғарай қарасақ, сандар қайталанбайды. Бұл нені білдіреді? Яғни, бұл жерде құрылымдағы серіктестер бірінен кейін бірі тіркеліп тұр деген сөз. Және менің бірінші тармағым 67 адамнан тұрады екен. Арғарай қарасақ, қайтадан сандар бірден басталып жатыр. Бұл менің екінші тармағым бар екендігі білдіреді. Яғни, екінші менің тармағым 15 деңгейден тұрады екен. 15 деңгейден қайтадан бірден басталып жатыр тізім. Яғни, бұл жерде менде үшінші және төртінші тармағым бар екенін біле аламын. Үшінші тармағым 3 адамнан тұрады екен, төртінші тармағым 9 адамнан тұрады. Сонымен қатар, кэшбек бойынша мәліметтерде маңызды. Келесі бонус групп, яғни сіздің жеке тобыңыздан шығатын кіріс. Және бонус, Арифлейм бонустары біздің үлгімізде директорлық және алтын бонус алынады екен бұл серіктесімізбен. Ақпараттық парақтың асты жағында біз бірнеше мәліметтерді көреміз. Яғни бұл рекрутирование, рекрутау бойынша проценттық пайыздық деңгейін көреміз. Және белсенділік, активностың пайыздық деңгейін көреміз. Білесіздер, құрметті серіктестер, рекрутинг бізде 15%-дан кем емес болу керек. Ал белсенділік, яғни активност 70%-ден аз болмау керек. Бұл көрсеткіштеріміз 15 және 70 болу үшін, яғни керекті бизнес көрсеткіштер шығу үшін міндетті түрде сіз рекрутармен белсенді серіктестеріңіз бойынша, яғни заказ тапсырыстарын салатын салу бойынша белсенділікті көрсеткішті жасау үшін сіздер сол жоспарды орындауыңыз керек. Оны шығару үшін, жоспарды құру үшін не істеуіміз керек? Біз база активных консультантов деген жолға барып, сол санды 15%-ға көбейтуіміз керек. Бұл жерде көріп тұрсыздар, нақты 5-ті біз 15%-ға көбейтеміз. Бұл жерде 15% рекрутирование 15% болу үшін бізге бір ғана рекрут жасауымыз керек екен. Ал белсенділікті қалай санаймыз, активностьті қалай санау керек? Тура солай, база активных консультантов деген жолдағы көрсеткішті біз 70%-ға көбейтуіміз керек. Бұл жерде 3 адам шығып тұр, яғни 4 адам бұл жерде бізге белсенділігіміз 70%-ден астам болу үшін бізге 4 адамды тапсырыстарын салдыру керек екен. Сонымен қатар, әр каталог сайын сіздерге компаниядан жоспарыңыз осы 15-70 рекрут жаңағы активность көрсеткіштерін бойынша, бизнес көрсеткіштері бойынша жоспар хат түрде жіберіледі. Құрметті серіктестер, сіз 22%-дық деңгейге жеткен кезде, сіздің құрылымыңызда 500 балл ұпайдан жоғары қайтарылым жіберілген жағдайда, сіздің табысыңыздан 22%-дан 25%-ға дейін ұсталымдар болады. Ал енді тренингтің соңында сіздің барлық алған білімдеріңізді бекіту үшін келесі тапсырмалар беріледі. Бұл тапсырмаларды жазып, немесе скриншоттап, өзіңізге сақтап орындаңыздар. Назар аударғандарыңызға рахмет.